Bir şangırak astında bugün Kazakstan Halk Assambleyesi'nin 32-ci sessiyası ayasında Елордада осындай тақырыпта кизи тугу шарасы өтіп жатыр. Қазір бізбен әріптесім Дарын Сағитов тікелей байланысқа шықты. Дарын, ынтымақ пен бірлікті ту еткен акция қалай өтіп жатыр? Дарын? Ya Leyla, sesiya jumısından keyin 20-dan astam ulut ökildöri birliktin nişanın körsetip kiyiz üytikti. Barlığı uyumşıldık pen şaŋıraqqa uuq qadap tatuuluqqa tamır bolğan ıntımaq simvolun körsetti. Jumıla tuurlıq, basarqan, basar basqurlarını tarttı. Şaŋıraqqa jelbau baylap kiyiz üy işine tekimet töşedi. İş-şara Kazakstan halkının birligin üylesimdi etnosaralıq qatnastarına hürmet körsetu maqsatında uyumdastırılıp otur. Qazır meniñ janımda Елордадағы Özbek etna medeni ortalığının töregası Şerzot Pulatov Mırza tur. Şerzot Abozulu jalpa şaranın bastı kağıdası kanday. Körüp turganıñızday bugün Елордамызга her türlü aumaktardan, her türlü etnostardan ökildiri kerip, şanarakta kötürüp kigiz üydü tigip jatır. Bul körsetkiş bizim ruhani baylığımızın, birligimizin körsetkişi. Осындай, яғни, байлығымызды біз әрине жақсы көңіл күймен, осындай жақсы ауарайда жасап жатырмыз. Осындай байлықтарымызды біз, яғни, жалпы ұлттық бірлігімізді біз жастарымызға жеткізуіміз керек. Осындай байлықтарымыздың арқасында біз алдымызда тұрған ұлы мақсаттарымызға міндетті түрде жететін боламыз. Рахмет. Киіз үй Сахара мәдениетінің сәулет өнерінің биік шыңы, көшпенділердің баспанасы. Қазақ халқы шаңырақ деген сөзге көптеген ұғымдарды сыйдырған. Ертеде қазақтар бір ауылдың, әулеттің, тіпті рудың жансаны шаңырақ арқылы анықтаған. Елімізде қазір 100-ден астам ұлт пен ұлыс ынтымақта өмір сүріп жатыр. Өзге ұлт өкілдері осы шара арқылы қазақстандықтардың бірлескен еңбегін, әр азаматтың ел дамуына қосқан үлесі мен достыққа құштарлығын да көрсетуді меңзеп отыр. Лейла? Я рахмет әріптес, студиямен тікелей қосылған әріптесім Дарын Сағитов.